Астана Дорстрой ойлайсыздар. Астана Дорстрой мекемесі өздеріңізге белгілі ауылдың іргесінде салынып жатқан, салынып іске қосылды ғой енді. Былай шебен завод, біздің бетонный завод. Сол бойынша жаңа несі келіп жатыр. Халыққа түсіндіру жұмыстары, сұрақ жауап деген сияқты. Армия қарай өздеріңізді таныстырып, кім басшысы оларды реттеп өздері айтып кетсе. Енді бастамасы бұның біріншіне секретарды хатшыны тағайындап алайық, иә? Хатшыныға мен өзімді ұсынамын. Қарсыз ба? Ауылдан бір адамыз. Ол просто председатель сіздің әкіміңіз болады да, хатшы жаңа сіздің айтқандарыңызды жазып, сосын протокол болып шығады. Ауылдан адамыз. Біреулер жазады ғой да, грамотный біреу. Иә, Аряпағай. протоколды қалай жазылатынын білмеймін. Сол адам жазып, тіркеп. Ауылдан жалғыз грамотный. Айда сен болшы. Олар өздері жазады ғой негізі протоколды. Хатшыда тұрған ештеңе жоқ. Иә, онда сосын сіз жазып болғаннан кейін сізге жаңағы түпнұсқасын жібере аламын, қарап, егер келіспейтін жеріңіз болса, егер неде басқаша дейтін болсаңыз. Жақсы, олай болса өзіңіз онда тағайындалыңыз, сосын да енді ашық түрде. Сосын егер келісетін болсаңыздар қол көтеріңіздер. Хатшыға келісетін болсаңыздар. Жоқ. Көтермейміз, істей беріңіз. Менің қоғамдық қолдаудың өзінің жаңағы рәсімі бар. Сол рәсім бойынша хатшыны тағайындап келісу керек та. Келісім беріп тұр ғой, сіз хатшы бола беріңіз, келісім беріңіз, бірақ ол көтермейді. Видеоға түсіріледі ғой. Видеоға, сосын видеоны ілеміз. Сол кезде адамдар келісіп деп қол көтеру керек. Жоқ. Ондай қол көтеріп талай заттар өтіп кеткен осы арада. Бұл қол көтергенде де хатшыны таңдау ретінде қол көтересіз деген. Жоқ, хатшыға қарсы емеспіз ғой, максимум хатшыға. Тек хатшы болуға. Хатшы болуға қарсы емеспіз, қол көтеріңізші біз. Жоқ, көтермейміз. Акиматқа бізді отчет беру керекпіз. Видеоға қаласың жазуға. Видео не бар ғой, хатшы. Жарайды, жақсы. Сосын екінші регламент бірінші әкіміміз ашты, одан кейін мен баяндамашы ретінде өз баяндамамды оқимын 5 минут шамасында. Одан кейін сіздер өздеріңіздің сұрақтарыңызды, өздеріңіздің барлық ойларыңызды айтасыздар 10-15 минут. Одан кейін қоғамдық тыңдауды жабамыз. Осындай регламентпен келісесіздер ме? Келісемін. Бұған да негізінен қол көтеру керек енді. Егер осы барлығы тағайындалса, өз баяндамамды бастайын. Рұқсат етсеңіздер. Бүгін біз сіздердің алдарыңызға Ақтөбе облысы Тоқтау ауданы Бөкетсай ауылдық округінде 2 ұсақтау сұрыптау қондырғысын және жетон араластырғыш қондырғысын орнату жобасы бойынша келіп тұрмыз. Негізінен Қазақстан Республикасы Экологиялық кодексінің 2-ші қосымшасынан 2-ші бөліміне 7-11 тармағына сәйкес осы біздің көзделіп отырған қызметіміз қоршаған ортаға кері әсер ететін 2 санаттағы объектіге жатады. 2-ші санаттағы объектілер сараптама өтуі статусында міндетті түрде ашық жиналыс түрінде қоғамдық тыңдау өтуі тиіс. Сол себептен біздер сіздердің алдарыңызға келіп бүгінгі жаңағы өзіміздің әрекетімізбен таныстық алып тұрмыз. Негізінен біздің әрекетіміз сіздердің ауылдарыңыздың шығыс бөлігінде 6-41 километр қашықтықта орналасқан. Негізінен жұмыс 2 салынады. Ау? Қаттырақ шамалы. Жақында болсаңызшы, даусын жетпейатыр микрофон. Жақында болсаңыз. Жақында алдыңызға шешті ме? Негізінен жұмыс 2 сатыдан тұрады, бұл құрылыс кезеңі және пайдалану кезеңі. Құрылыс кезеңі бізде алып бара жатқан құрылыс жұмыстары жүргізілмейді, ол яғни ашық алаңға дайын құрылғылар мен вагон түрінде үй-жайлар әкеліп қондырылады. 1 ай шамасында құрылыс жұмысы өткізіледі, одан кейін пайдалану сатысы басталады. Мынау көріп отырғанымыздай бұл жерде карьер, яғни біз карьер емес, жұмыс жасап жатқан карьер болып табылады. Біз қасына өзіміздің нысанымызды орналастырғалы отырмыз, яғни карьердегі карьердегі затты алыс жерге тасымалдамау мақсатында соның қасынан жаңағы өзіміздің нысанымызды орналастырғалы отырмыз. Біздің негізгі жұмысымыз негізгі мақсаты бұл бұрғылау жабу тәсілімен алдында ала. Бірінші бізге тау масса
гүн деген салмақты кәдеде сол біздің бізге автокөлікпен алып келінеді. Сосын ұсақтау сұқтау жаңағы несінде кешенінде ол жерде ұсақталады. Бұл жерде әртүрлі ұсақтағыш құрылғылар көмегімен тау массасы түрлі көлемдегі фракцияға қиыршықтас есебінде ұсатылады. Одан яғни шешеді. Ұсақталған қиыршықтас електен өткізіліп, көлеміне қарай бөлек-бөлек жинақталып, сосын тұтынушыға жіберіледі. Бұл жерде негізінде тұтынушы бұл хромтау жолын салған кезде біздің шебен қиыршықтас сол жерде пайдаланылады. Қарастырылып отырған ұсақтау сұқтау қондырғысының өнімділігі 150 тонна сағатына алынатын оған өнімдер құрылыс жұмыстарының барлық жүзінде соның ішінде биіктігі жоғары бетон жасауда, аса мен биік темір жол құрылысы және тағы басқа пайдаланатын әртүрлі фракциялардың қиыршық тастары болып табылады. Яғни өздеріңіз білесіздер, қиыршық тас ол құрылыста да пайдаланылады, жолда да пайдаланылады, тағы әр жерде пайдаланылады. Сол үшін біздің жаңағы неміз біздің жұмысымыздың негізгі мақсаты. Яғни бізде екі ұсақтағыш құрылғы екеу болса, сонымен қатар бетон араластырғыш қондырғы тағы да бар. Бетон араластырғыш қондырғы негізінен бетон жасаймыз. Бетон ол қиыршықтас фракциясы 5-20 мм қиыршықтастан, құм қиыршықтас қоспасынан және цементтен құрылатын зат болып табылады. Ол да негізінен жаңағы менің Ақтөбе медный компаниясына және де хромтау жолына арналған негізгі құрылыс материалдары болып табылады. Атмосфералық ауаға қандай зиян келтіретініне тоқталып кететін болсақ, негізінен бұл жерде қиыршықтасты ұсақтау, елеу, сұрыптау барысында ауаға бөлінетін биорганикалық шаң 77 диоксид болып табылады. Ауаға кейбір салдарды азайту мақсатында негізінен декатив пайдаланылады. Олардың бірі шаңды сусеп көмегімен басып көтереді, және де арнайы тазартқыш циклонда орналастыру арқылы ластауыш заттардың 90-99 бөлігін сұйылтпау жоспарланады. Жанама ауаға дәнекерлеу және газды дәнекерлеу жұмыстарының салдарынан цемент, азот, аммоний және марганец оксидтері тобы газдардың қосылыстары бөлінеді, но басым көпшілігі ол жаңағы ластағыш зат ол шаң болып табылады. Су көздеріне тоқталатын болсақ, Ор өзені біздің жаңағы нысаннан 7,7 километр қашықтықта орналасқан. Осы үлкен қашықтыққа байланысты оған жаңағы зиянды әсері болмайды деп айтуға болады. Сонымен қатар ол жерде екі скважина бұрғыланып жатыр, яғни сол жердегі шаңды басу мақсатында су бізде пайдаланылады. Негізгі өндірістен қалдықтар бөлінбейді, яғни қиыршықтас толығымен өндіріске пайдаланылады. Сол себептен бұл жерде тек қана қосымша қалдықтардың түрі бар. Олар яғни жұмыстардың тіршілік көздерінен шыққан қалдықтар, сонымен қатар жаңағы түрлі техникадан шыққан пайдаланған майлар, пайдаланған шүберектер, пайдаланған доғалақтар, аккумулятор батареялар болып табылады. Басқа өндірістің негізгі өзінің қалдықтары жоқ деп айтуымызға болады. Назарларыңызға рахмет. Бұл жаңағы негізінен жалпылама айтқан жаңағы біздің әрекетіміз. Егер сіздердің толықтырғыларыңыз келсе, қандай сұрақтарыңыз болса, мен сіздердің сұрақтарыңыз бар ма? Түсінбеген жерлеріңіз бар шығар, түсіндіруге дейін. Жаңа бетон істеген кезде бетонды только шебенмен араластырғанмен, оған баласы ештеңе қоспаймын. Балас қосылады. Енді баласы қаяқтан аласың? Қаладан алып келеді. Қаладан? Иә. Бұл жерден еште ауылдың айналасынан қазылмайды ол. Енді сол жөнінде неге жазылатындар, мысалы баласы жөнінде қаяқтан алатындарында? Негізінен балас деген сол құм қиыршықтас деп бетонның құрамына 3 түрлі зат түседі, ол цемент, қиыршықтас және құм қиыршықтас. Жоқ, баласты ертең мына ордың бойынан тасып жүрмеңдер деймін да? Жоқ. Бір шебеннен бетон шықпайды ғой деймін да, оған обязательно балас, оған не қосу керек қой? Қыстай оны қайран жантастар бар. Енді соны неге айтпадыңдар жаңа? Мысалы. Бетон қоспасының құрамына 3 нәрсе кіреді. Қиыршықтас, жаңағы шебен, Иә. құм қиыршықтас, баласы жаңағы қазақшаға аударған түрде, және үшіншісі цемент, яғни 3 затты қосым ретінде бетон қоспасы құрамына
қоғамдық тыңдау жұмыс басталмай тұрып жүргізілу керек па негізі? қоғамдық тыңдау жұмыс басталмай жатыр. Сіздер жұмыс анда бәрін салып болып жұмысты бастап Жоқ, не бізде сіздер жұмыс әлі жүргізесіз? басталған жоқ. Қалай Әлі біз қалдық? құрылып жатыр. Құрып жатырмыз. Жоқ, енді құрмай тұрып өту керек па? Жоқ, сұрағыма жауап беріңізші, тұра тұрыңызшы. Сондай құрмай ешқандай жұмыс бастамай тұрып өту керек па қоғамдық? өту керек. Ол жерде қазір жұмыс істеп жатқан карьер бар, бірақ біздің әрекетіміз ол карьерге қатысы жоқ. Яғни біз оның қасында өзіміздің нысанымызды ұстап жатырмыз. Яғни жаңағыдай Карьердің сіздерге қатысы жоқ па сонда? карьер біздікі емес, карьер басқа, ненікі, басқа. Сіздер енді ана зданияның бәрі сіздердікіміз ба? Жоқ, сіз түсінген жоқсыз. Карьер ол Жоқ, карьерді қоя тұршы, сіздер ана салып қойған зданияның бәрі сіздердікі да? жоқ, карьердің қатысы. Сіздер әлі келген жоқсыздар ма мына Енді біз вагончиктерді қойып жатырмыз. Енді біз оборудованияға жаңағы фундамент жасап қойып жатырмыз. сонда мына қазыватқан карьер қазыватқан кімдер? Ол басқа Басқа организация. организация. Біз солардан жаңағы материалды сатып алу үшін. Сіздер АМК-дан келіп тұрсыңдар ма? Жоқ, Астана Астана Достой деген біз басқа организация. Қазыватқандар кім сонда? Астана организациясын білмедік, біз солардың жаңағы несін. Жақсы, сіздер жаңа вагондарыңызды қоймай тұрып, осылай қоғамдық тыңдау жүргізулеріңіз керек па? Иә, сол үшін. Сіздер ана қойып тастағаннан кейін несіне сіздер жүргізіп тұрсыздар? Жоқ, айтсам болады ма? Ешқандай болады, Астана дұрыстығы келісім. Біз вақтыл городок, одан кері әсер жоқ табиғатта. Енді техникалар толық жұмыс істеп жатыр мысалы. Ау, Техникалар ішінде тұрып жұмыс істеп жатыр. жоқ, техника бізде карьер тұр по соседству. Біз содан тас аламыз ертең. Сіздер алып бастадыңыздар да? Бұйырса, аламыз деп ойлап отырмыз. Біз мына қазір АМК-ға жол договорға отырдық, келісімшартқа. Сол жолға бетон, сосын жаңағы щебень. Бұған дейін қоғамдық тыңдау болмады ма? Жоқ, оған дейін карьер бойынша болған шығар мүмкін. Иә, Себебі карьер оларда бойынша болу керек. Карьер бойынша да рұқсат беру. жоқ, біздің карьерге қатысымыз жоқ. Біз оларда тек сатып аламыз. Олар бізге сатады, біз оларды сатып аламыз. Қасыңыздағы карьерге қатыстыңыз. Бұл жерде халыққа не пайдасы онда? Қандай біздерде Жоқ, ертеңгісі сіздер ақтөбе хромтау жолы өтеді. Біз сол жолға щебень резать етеміз, сатамыз. халыққа жұмыс бола ма? Бұл жерде Ертеңгісі жол бізде өтсе, біз Астана Достой мекемесін біз жол саламыз. Біз өзіміздің жаңағы немізге Қалауға берілген тұр жұмысқа айтыңызшы. Қалауға берілді ғой жұмысқа аламыз деп өткенде еден жуушы. иә, еңбек бойынша аламыз жұмысқа. Разнорабочий. Айтыңыздар өткенде. Жоқ, бізде сүйеу адамдар, техничкалар бар бізде жұмыста. ертең басталады, например, иә? Әйел адамдар жұмыс болады ғой, болады. Ер адамдар жұмыс болады. Оның сағаты болады, смена болады ғой, да? Иә. Аласыздар ма бөтен адамдар? Иә, әрине. Бізде қазір уже істеп жатыр адамдар. Техничка, Естідім, сол поварлар. будка апарып қойған, уже Біз біздің қалай ауылдардан істеп жатыр адамдар сізге әлі келмей пол жуады дейді. Ау, сіздер Енді келіңіздер. жоқ, енді адамдар Вагон құрылады. апарып қойып, Сменамен осмотр өтеді, например. естідім. Тамақ ішпей ма, олардың астында жумайсыңдар ма артынан. Сондай жұмыстар бар бізде қазір. Пускай алады ішін деген орысша айтқанда. Жоқ, сіздер просто ана істеп жатқандардың объектісін көрсетіп тұрсыздар да еще біз халықтан егер олармен прямой договор жасайтын болсаңыздар, халықтан сіздерге қандай рұқсат керек түсінбедім мен. Жоқ, Олар рұқсат алған жоқ, олар қазып жатқан адамдар халықтан рұқсат алған жоқ, осы арада біз білмеймін, жиналыстың бәріне қатысып жүр. Халықтан олар рұқсат алған жоқ, сіздер олардан сатып алатын организация неге рұқсат алайын? жоқ, біз ғана тек өзіміздің кері әсер, табиғатқа келетін кері әсер туралы тек жауап береміз. Ол мекеме басқа мекеме, біз Астана Достой мекеме. Ертең мына Ақтөбе хромтау жолы барады, сол жаңағы жолға біз төсемді ретінде жаңағы щебень мен бетонды. Енді біз қарсымыз десек, сіздер сонда істемейсіздер ме, кетесіздер ме? Жоқ, енді біз в любом случае республиканский. Кем жарай, кетіп қаласыңдар ма Жоқ, енді сонда? сіз келіп рұқсат сұрап тұрсыздар ғой. Халық қарсы болады, мысалы 100%-ге қарсы болады. Қарсы болады. Сіз сонда не істейсіздер? Сіздер бәрін әкеліп қойдыңыздар ғой, баласы әкеліп қойдыңыздар. Еще айтпай ештеме. Жоқ, сіздер енді келіп тұрсыздар ғой, рұқсат сұрауға, иә? Жоқ, рұқсат дегенде бізде осындай. Әлде рұқсат керек емес. Жоқ, енді рұқсат деген сіз әрбір өз пікіріңізді айтасыз. Біз ол пікірді естейміз да, ертеңгісін ол жүзеге асырамыз. Енді қазір бізде қазір ешқандай шығару жоқ. дауыстан алады, иә? Сол уақытта дауыстан алады қазір, ше? Сол уақытта 100% сіздерге қарсы болған жағдайда сіздер кейін қарата кетесіздер. Жоқ, бізде қазір осындай неге общественный слушание дейтін қоғамдық тыңдау. Оның мәселесі сізге жаңағы біздің мекемемізді таныстыру, қандай шаруамен айналысамыз. Сосын жаңағы прения дейтін айтты сізге да, прения болады. Сіз өз пікірлеріңізді
пікірлеріңізді білдіресіз. ол 15 минут уже порядке регламент. Мен сізге Иә, айтып тұрмын. сол кезде жоқ, енді біз сізді тыңдаймыз, сіз бізге айтасыз там, бізге там ауылда бір жол салып берсеңіз дегендей сияқты, там еще там свои пожелания деген, жұмысқа орнату адамдарды қалай болады деп. Біз сол сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз. Иә, мына жақта жауап бере алмаған сұрақтар, олар бізде на рассмотрение болады. Ал Бөгетсайға енді сіз айтып тұрсыз ғой, Бөгетсайға бірдеңесе қажет болса салып беретін дейді. Жоқ, енді біздер елді Сіздер енді жақсы, енді сізге сұрақ. Иә. Қанша қаражат мөлшерінде сіз Бөгетсайға бірдеңесе салып бере аласыз? Жоқ, енді оны мен айта алмаймын сізге. Көмек дегенде енді бізде қалай енді? Подъездной путь, да, условно там, профилировка жасау. Сосын қыстың күні техника бізде жүреді ғой енді. Қар тазалау. Біз сондай көбінесе елді мекендерде істеп жүрміз ғой енді. Сондай септігіміз тигізіп жүр. Біздер енді жоқ. Мына бала айтып тұр ғой мен мына жерде. Жоқ, мен де оны Өте 100% қарсы болса сіздер кей қарай кетесіз бе, соған жауап беруші кетесіздер ма, соны айтсайшы. жоқ, кетпейміз біз. Себебі біз енді мемлекет біз бір мемлекетке келу керекпіз ғой, солай ғой. Сіз бізге пікіріңізді білдіресіз, біз оны тыңдаймыз, предложение. Халық бермесе де істейсіңдер, иә? Жоқ, мен сізге айтып тұрмын ғой, сіз бізге предложение айтасыз, біз оны тыңдаймыз да, сосын сізге встречный предложение жасаймыз деген. Мәмілеге келеміз в любом случае. Мынау біріншінде осыдан кейін тағы болады, иә? Жоқ, бізде осы бір. Осы бір. Иә. Бүгін Себебі біздің ауылдың қасында ғой. Сельский сельский округтың жерінде. Сол конвейерден жаңағы шыққан қиыршықта сөзімізге алу үшін ғой. Біз бұл жерге келуіміздің негізгі мақсаты себебі бұл жерде карьер. Сол карьердің қасына оны алыс жерге тасымалдамау үшін. Яғни карьер бәрі сіздің қасыңызда қазып алды ғой. Сіз деген сол баяғыдан, бірақ сіз кімсіз вообще? Сіз баяғыдан бері жүрген жоқсыз осы карьер? Я жоқ, мен начальник дровилкин. Участок. Сіздер рұқсат сұраған жоқсыздар ғой, халықтан мынандай рұқсат сұраған жоқсыздар ғой, мысалы. Жоқ, дровилка бәрібір болсын. Біз қазір Виктормен келдік қой. Карьерден Карьер, мына Бөгетсайдың қасынан карьер ашылуға сіздер рұқсат алған жоқсыздар. Жоқ, маған карьер вообще анау бізде по дроблению. Сіз мына кісілермен біргейсіз. Иә. Бірақ сіз деген неше жыл болды жүргеніңіз осы жақта? Келіп жүрген жоқсыз ба постоянно? Қой. Бірінші рет келіп Жоқ, жүрсіз. бірінші рет мына келіп тұрмын. Өткенде слушание болды ғой біздің демекші Виктор Андыгулов. Ол жер бойынша сіз сол мекеме болса, Ол сонымен келді. карьер солар ғой негізі. Өткенде ішке келді ғой. Ана сақалымен келген жоқсыз? Иштамақтан даласы. Өткенде ішке акиматқа келді ғой. Акиматта болды. енді карьерге кім жауапты сонда? Сізді карьерге жауапты емес. Виктор жауапты ма? Біздің карьерге ешқандай қатысы жоқ. Біз олардан только камера. коммерческий отношение ғой бізде. Біз олардан горный масса аламыз, ұсықтаймыз да сосын жолға. Біз шебен шығарамыз. Ол шебен Хромтау республикалық трассаға Хромтау жолына кетеді. Міне сөзің қысқасы. шақтаға ма? Шахтаға емес. Жолға. Сендерге төрт баласы. Сол жолға республикалық трасса Сол жолға. былай ауылдастар енді Сіздер мостының несін құясыздар ғой жаңа, иә? Активистский венная компания жол Мостының нелерін құясыздар, иә? Бетондарын. Да. Сол үшін Рұқсат бермейміз. Жоқ, сізге де айтып сөйлейші бірақ ауылдастар бұл жерде енді ол жаңа айтып түсіндіріп отыр ғой, ол жаңа еркек айтып тұрғандай ол баста осыдан 2 жыл бұрын ба 3 жыл бұрын ба бұл жерде разработка келген ғой негізі агро компаниясын өткенде мен шақырып алдым ғой сол жігіттер мен түсінгенім жерді рәсімдейді карьерге рұқсат алады и содан кейін жаңағыдай біз былай айтқан кезде жаңағы подрядчик субподрядчик сияқты мәселе ғой енді ол бір мекеме бәрімен айналыспайды оның астында басқа мекемесі бар анау басқасы бар сол секілді бұлар енді бетон заводына именно 2 дровилканың тасын алып бетон құямын деп түсіндіріп тұр ғой мен өзім түсінігім бойынша сол себептен енді бұл жерде жаңа дау-дамай қылмай бұл шынына келген кезде бұл госрезерв бұл мынау республикалық маңызы бар жолға салынатын нәрсе ғой бұлар алып алып үйіне тасып жатқан жоқ жаңа я бір сатып пайдасын көрген жағдайда өткенде мына жаңа сол карьердің адамымен кездескенде сөйлестік қой былай шет жағасын бұл осыны ауылдың игілігін ауыл маңайына пайдаланғаннан кейін осы ауылға қолда келгенше жәрдемдесеміз деп тұр оның бастамасы кеше дейін міне бұл жігіттердің техникасы емес бірақ дейтұрғай үстімізден жол өтіп жатқаннан кейін солардың техникасымен әкеліп мына ауылымыздың өзіміздің қоқыс полигонын тазартып жатырған қазір таңмен сондай жұмыстар жүріп жатыр бір екінші мәселе өткенде сол сөйлескен кезде
бұл жаңа Виктор дейтін азамат бізге меморандумда қағаз құжат берді барлығы ше. Енді оны әрмен қарай мына ертең істер толық жүзеге асырылғаннан кейін меморандумға отырып жаңа ертең өзің қойғандай алла ертең болашақта балалар ойнан ала ма халық игілігіне пайдаланатын нәрсе сондай нәрсе істетеміз деген ойда ғой бұл шындық әңгіме. Ал бұл жерде бұл кісілер келіп ананы істеп береміз мынаны істеп береміз өтірік әңгіме болады бұл шыны керек. Сондықтан бұл жерде ол істелетін дүние қалай болғанда да ол себебі тағы айтайын республикалық маңызы бар. Ертең Самара Шымкент тас жолына салынатын қиыршық құйылатын жаңа бетон завод соған ертең Балықшыны мостына біздің үлкен ауылдың үстіне қандай үлкен мост өтеді. Дальше Пилезный мосттарға сондай нәрсеге құйылатын дүние ғой. Сол себептен осындай нәрсе істеліп жатыр. Енді мен бұл жерде жаңа экология келген жағдайда кері әсерлерінен айтып жатыр ғой. Пылеподавлениені өздеріңіз істейсіздер, оған енді оны ертең міне халық өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бұл жерде мен жергілікті әкімшіліктен несі болғанмен ол жерде жергілікті тұратын халық, зардап шегетін халық сол себептен ертең оны әлде де қарастырылады. Шаң басу жұмысы кешегідей міне келді. Сіздер ма кеше келген? Сіз болған жоқсыз, кім жаңа Абай ма? Абай келді ғой, ол Южпром ғой да, жол салғандар. Мен оларды міне кеше осы жерге шақырып алып, мына ауылдың айналасын бүлдірген жолдарын бәрін тегістейсіңдер. И дальше интернет ортасы шықсай жақ. Оны жүрмесінде де кеше солай келісімге отырып, осы жерде солай кетті. Міне орамен жолды бүлдірмейміз. Ана өздеріне по проекту келген жолмен содан қайтадан жол салып, солмен тастаймыз деді. Кешегідей міне қайтадан интернет ортаны бәрін естіп тастаған ғой. Соны қайтадан тегістеп дұрыстаймыз деді. Сосын шықсай жаққа барып тұрдық. Ары қарай барған жоқпын. Тасболатқа шейін өзім көріп отырған жерім, ана жерден біз дағы салып тастаған кесіп. Соны кеше міне шақырып алып, аралап, әйбеттен кейін жүріп қайттық. Ораға жеңістер болды деген сияқты. Сондай мәселе бұл жерде. Кері әсерін айтайын. Енді бұл ауылға келетін бізге пайдасы жаңағыдай мәселе ғой. Мынау мысалға қазір мен айтқан кезде шыны керек мынау мысалы полигон бізде мәселе, ауылда мәселе жетеді. Ертең жол бар, жол салынған күннің өзінде де ол ауылда толық жол салынбайды. Мысалы қуыс көшелер бар, соларға бір тас төсетіп алсақ, мысалы мынау жалғыз ұзын көше жалғыз көп қой мысалы. Бұрыс көше бар, құм бар, ертең күнде мынау Есет Батыр көшесіне қолдау береміз деп тұр, барлық құмын бәрін тегістеп тазартып береміз деген сияқты мәселе. Болашақта ол жерде үйлер салынады дейтін жоспар бар, асфальт түсетін жоспар бар. Сондай мәселеге оның бәріне біз мемлекет тарапынан ондай қаражат бөлінбейді. Ол ауыл сол қалай бар солай құм болып жата береміз. Шындық әңгіме шындығы солай. Енді осындай келген мекемелерді пайдалана отырып біз соларды істетуге әрекет жасау керек. Жалпы біз бұл халық бұл сұраныс жасау керек. Сондықтан жаңағыдай талап сұраныстарын қойған дұрыс, сұрау керек түсінбеген нәрсені. Бұл сіздер де ол жағынан істемеңіздер, халық сұрау керек, білу керек. Себебі бұл салынып жатқан нәрсені көріп жатырмын. Мен шынында мен де оның мысалы анық нәрсесін білмеймін. Не салып жатыр, не істеп жатыр жерге мысалы ше. Шындық әңгіме солай. Оларымыз соны ауылдастар сол мәселені дұрыстап ойласып. Бірақ ол жайдан кейін ол салынатын істелетін дүние бұл. Өйткені біз айтқандай қарсы боламыз десеңіз де сіз соның бәрі салынатын дүние. Себебі ол мемлекеттік маңызы бар нәрсе. Ол жаңағыдай ғой. Шыны керек. Мысалға мынау ауылда баласы істеп жатыр, баласы ол қалай біз ораға көзін бермейсің? Қалай бересіз? Ол официальный карьера орны ашылмайды. Оған ертең халық сол баласы жатса да ол жер бермейді. Мысалы өткенде тоже осыдан бір-екі жылдың келді адамыз дәл солай айтылды бұл жерде. Мысалы баласы бермейді. Себебі ол дәл ауылдың түбі жаңағыдай тасиып қазақ деген сияқты мәселе. Ол енді мынау енді бұрын сонда карьера болған нәрсе. Оның үстіне тем более ол жол жүріліп жатыр, ертең жол түседі. В любом случае салынатын нәрсе бұл жағынан енді. Бірақ жаңағыдай мына халықтың ұсыныс талабы болса, оған тоже құлақ асасыздар енді. Жетіспеушілік мен өзім боламын. Сіздер жарылыстардың жерасты суларын әзірлейте ма? Жерасты сулары ол жақта жоқ. Неге жоқ? Қарама-қарсы сіздерге ауылға келіп тұрған скважина бар. Карьерге қатысы бар? Карьердегі жарылыс жұмыстары жүргізіледі деп жоқ, жазылған. мен айтып тұрмын ғой, біз Астана дұрыс сөйлеп емеспіз. Жармаймыз ештеңе. Біз тек ынтаймыз болды. Енді сіз жазғансыздар ана жерде. Суды аяқтан аласыздар. Жоқ, жарылыстан келген олар жарады, біз оны сатып алғанбыз, сосын барып жаңағы крышкасына айналып крышка жасаймыз. Шегін кірсек, бізде жарылыс жұмыстары. Суды аяқтан аласыздар. Біз екі технический скважина пробурили. Сол біреуі вахтовый калашыққа су ішуге жаңағы. Біреуі сол технический пылеподавление. Қарай су елемей алады. Канализацияның суын не істейсіз? Канализация қазір Донской блоктың несімен договорға тұрып жатырмыз. Соларға сливаться системасы. Осындай полигон өткенде бізге келді ғой, полигонға жүрген ол кезде бізде мынау полигон бізде жеке емес қой. Сол үшін рұқсат берген жоқпыз. Енді мынау аудандық бізде бір полигон ғой жаңағыдай ішіне кіріп өлшеп түсіретін солай ғой полигон.
соған ұқсай таситын болып қалған шешім ғой, не істеп жатыр. Хромтауда ИП Хромтау спецтехника дейтін бар мекеме сонымен. сосын сіздердің шыққан спецтехникалар мына республиканың трассасымен жүреді ғой. Аяқ баллондар балшық асфальтты бүлдіріп жатыр, көріп отырған шығарсыздар. Иә, жоқ, ол енді қазір бізде Оны баллон жуу жер бола ма, болмай ма, солай бүлдіре бере ма? жоқ, біз ол жақта енді щебеньмен төсесек, уже ондай балшық болмайды. Қашан төсейсіздер шебер? Енді бұйырса қазір шығып алайық на полную мощность енді. Біз қазір только бастап жатырмыз ғой, иә. Бастамай тұрып сіз уже там детскую площадку просите деген, еще даже плюс не вышло. Вообще деймін да. Сол плюсқа шыққан жоқпыз әлі даже біз. Ақша даже коктейн еще не заработали. Жоқ, енді халықпен келісу керек қой. Ауылға Жоқ, шебер түсініп тұрмын ғой, иә, керек. бірақ біз жасаймыз оны. Қазір бір айдың арасында бір жарым ай. Ертең мысалы ауылдың жағдайы, ертең мысалы ауылға асфальт түсіреді. Мына ауылда мысалы арықтар бар. Сіздер Суағатын жерлері бар. детский площадка ешкім сұраған жоқ сізден. Жоқ, сіз жаңа айттыңыз. бізде Менің аузымнан детский Мен площадка. оны мысал ретінде айтып Иә, тұрмын. мысал Оны ретінде. әр нәрсе жігіттер былай істейді. Бұл жерде әрбір сөзге себеде ештеңе Жоқ, енді сіздер мысалға ше, осы Бөгетсайдың жерінен ақша табамыз деп келіп тұрсыздар, солай емес пе? Біз енді республикалық жолды Иә. салу үшін біз жекемен кәсіпкерміз. Жеке Иә, кәсіпкер, біз сол мемлекеттік жеке атынан- кәсіпкер болғандықтан сіз ақша табу үшін келіп тұрған жоқсыз ба ол жерге? Солай? Бұл жолды біз алуымыз мүмкін. Бұл жолды басқа біреу алуы Жоқ, мүмкін. сіз Енді вообще именно сіз ақша табу үшін келіп тұрсыз ғой. әрине бәріміз сол үшін Иә, сол жүрміз. ғой. Жеке кәсіпкердің бәрі сол ақша табу үшін жүр ғой. Сол ғой енді қанша Енді қолымыздан келгенше септігімізді осы ауылға тигіземіз. Сіздің алдыңыздан өтіп жатырмыз қазір. Біздің қарашықтығымыз жаңағы 7 километр болса да, условно, ешқандай сізге кері әсері тимейді. Сонда да бір сіздің Бөгетсай ауылдық округінің жері болғасын өтіп жатырмыз. Бұйырса жақсы, сіздер енді ауылға шебен қазып жатсыңдар, өнім шығарып жатсыңдар, пайда көре жатсыңдар. Бөгетсай халқына бола ма шебен бесплатный? Онда ақша ма? жоқ, бесплатно дейтін ештеңе жоқ қой, даже при коммунизме бесплатно ничего не было. сол сұрақ жөнінде Әлі айтайын көп деп дұрыс едім. айтады елдер, ақша табамыз деп тұрсыңдар. Біздің жерден аласыңдар, бізге сатасыңдар. Какой польза бізге, халыққа? Жоқ, бізге ол государство если бесплатно беріп алса, ол щебенканы, тасты добывать етті да бесплатно. Иә, біз ана жердің арендасын төлеп жатырмыз каждый год. Жоқ, жақсы, енді Бізде контрактно толығырақ айтып Иә, жіберейік. түсіндіргендерге рахмет. Сол тасты ауылға мысалға сатуға рұқсат бар ма сіздерге? Сатуға? Иә. Жоқ, енді біз жеке кәсіпкер ретінде әрбір неге тапсырып. Жоқ, сіздер енді сатып алып тасты өңдейсіздер ғой. Мысалы 5-20 щебенка дайындайсыздар. Иә. Мысалы халыққа керек, мысалы халық Ақтөбеден алдырады, басқа зауыттардан алдырады. Қаншама Енді пайыз? сосын сіздерден алуға бола ма деймін да, Болады, халық өз пайдасына жаратып Болады, алады. иә, Мысалы, ақшасына. Ақшасына әрине ақшасына. Сосын бетон керек болған жағдайда бетонды алуға бола ма? Мысалы халық құрылыс жүргізеді. Ақтөбеден бетон шақыртпай, сіздерден дайын бетонды ақшасына Болады ғой енді ашық түрде болады ма деп тұрғаным. иә, бізде просто қазір основная задача сол республикалық жолға не істеу, сосын объективный компанияға жаңа жол салу ғой. Сол жақтан енді перерыв болып жаңа объемдар шығып жатса дополнительно, сол кезде сізге сатуға болады уже. Но процент бізде Аз процентпен. Это наша земля. Вы хозяин деп қойшы. Шындығын айтамын, прямо айтамын. Біз бүгін жаңа кездескен себебіміз сол қоршаған ортаға жаңа кері әсерін сізге айту. Бізге ертең мысалы асфальт түседі, ертең мына жерде арықтар бар, ағыстар бар мына жерде. Кішкентай жол жүріп жатқан кезде сол арықтарды істеп бере аласыңдар ма мысалы деймін да. Бұйырса енді ол жол проектісінде бәрі көзделген ғой Соған істеп берсеңдер, онда шама пайдаларын да тигізсеңдер халыққа, елге, жерге, мысалы. Көшелердің қаншама су шайып кетті, кеше шебенка тоқып, мысалы сіздер ертең шебенка тоқып тастайсыңдар, ол ертең көктемде су ағады, су аққан кезде шебенканың бәрін шайып кетеді. жоқ, сізге бір Ал ол жерде ағып Менің ұсынысым ше, халық мына жерде рұқсат берген, сіздерге қазір рұқсат берген жағдайда сіздер ауылға мысалға менің ойым, ауылға жаңа футбольный алаң салып бере аласыздар. жоқ, енді жаңа әкім аға айтқандай меморандум бойынша бұйырса қарастырылып жатқан шығар ол сұрақ. Біз экологтар сонда жиналған. Сіздер бұл жерде басшылар кім, сіз ба басшы? Жоқ, біз экологтармыз. Представитель подрядчика. Сонда біз неге? Онда істейтін адамдар Жоқ, сізде әкім бар. Сендерге футболдың жерге, біздің көшемізге де ойын, ана балдарға ойын салған керек сол. Жоқ, енді сізде местный исполнительный орган бар. Біз бұл жерде мен де әкімшілік Сіздің көшеде қызмет атқарып отырғаннан кейін, халықпен тығыз жұмыс істеп отырғаннан кейін, мен оның бәрін қарап отырмын.
Екіншіден, ертеңгі күнде осы жергілікті атқарушы әкімшілік болғаннан кейін мен айттым, бұл кісілерде сондай нелер қоямыз өтін талап мысалы жаңағыдай. Енді мен сұраймын, оны енді жаңағы мына ауылда мысалы 2000-ға жуық халық бар, оның бәрі бар, біреу ана жерге мынандай беріп, мынандай болмайды, оның бәрі через әкімшілікпен шешетін дүние ғой енді. Мен сіздердің ұсыныстарыңызды тыңдаймын мысалы бұл. Сосын соны бір ортаға келіп бұл бүгін мысалы ертең ат отырып бұзып кетіп қойды, бұл тұрғанда отырады 3-4 жылдан 10 жылдан мысалы. Сондықтан ол біз айтып тұр енді ол жаңағыдай кішкене жұмыс басталып бір әйтеуір бір неге келгеннен кейін ол не болғанда да ол жергілікті мынау халықпен бөліседі ғой қалай болғанда да. Істеледі ол жайлап. Енді жаңағыдай сразу үдемен білдей орамайды ғой не болғанда оның мемлекет тарапынан бір нәрселер болмаса. Сондықтан сондай өзімнің ойым. Мен бір айтып жіберейінші, біздің бір көшеміз бар. Балдар келген жақсы болды. Шешпеймін, жоқ. Көмектерім болады, бүгін сайға деп тұрсыздар ғой. Халыққа деп. Ана көксар айтқан жолымызда асфальттап берсе сол. Шуламандар айтқанға мен Ауылдастар былай істейді, Зәйтін апа, ол ауыз менікі деп не ұсына тұрауға тағы келмейді. Бұл жерде айтып тұрмын ғой, мен де отырмын мына жерде осы ауылдың басшысы ретінде. Сол себептен мен жаңа да айттым ғой. біз сізге көмек қылып айтып жатыр. Сізге көмек. Оны мен айттым ғой, ол асфальт салатын бұлар емес, жаңа айтып тұрған жоқпын. Мана баста әңгіме басында айттым ғой енді. Ол ертеңгі күнде жаңа асфальт салынатын көше бар ма кәдімгі мемлекеттің қолдап тұрған ұзын көшелер, главный көшелер деп айтайық. Ендігі таңда әрмен қарай айттым жаңа қуыс көшелер бар кішкентай. Балшық болады, құм болады, оны мен өзім осы ауылдан көріп отырмын ғой. Сол себептен ертеңгі күнде бұл кісілер жұмыстарын бастағаннан кейін, бұлар қоймаса да шебен өндіріп жатқан басқа зауыттар, олардың бәріне енді былай айтқан кезде қазір қолға саламыз, айтып мынадан керек, мына төсеп бер, болды, бітті. Енді мен соны айтып тұрмын ғой, енді ол жан-жақтан келіп, былай деуге тоже келмейді, шама түсініп алыңызшы біз әңгімені төркінін. Жоқ, бұлар салып бермейді, саған көмектесіп, халыққа көмектесіп айтып беріппіз ғой, нешін айтып береміз аузыңызға. Жоқ, енді көріп жүрсің ғой өзің, бұл сайында қанша. енді мен манадан айтып отырған не әңгіме отырмын мен сіздерге айтшы. Тек бажылдай кетесің. Апа, болды, қысқартай осы жерде, керек емес, бұл жерде. Айтпаймыз иә. Жоқ, айтыңыз, послушайсыз, кәдімгі реальный нәрсе айтыңыздаршы, сіздер келіп жаңағыдай ана жерде мынау не деген әңгіме тағы келмейді ғой, бұл кісілердің қолдан ештеңе жоқ. Бұлардың мақсаты келіп мына өндірістіктің процесін түсіндіру жұмыстары ғой бұл жерде. Әрмен қарай енді айттым ғой, әкімшілік бар, міне қоғамдастық, бірлестік бар, ақылдаса отырып, ертең айтамыз, шақырамыз, әлде жұмыс істейді, басшыларын шақырамыз, айтамыз, міне қоғамдық тыңдауға жаңағы общественный біздің ауылда белсенді азаматтар мысалы айтамыз, так мынау Зәйтүнаның көшесі мына жолын дұрыстап берейік. Жігіттер келді, мына көмектесіп бір 5 басқа шебен сөгіп беріңдер. Мынау кім мына жерде? Ана жерге керек, мына жерге керек. Ол жаңағыдай шебен сұрағанда ол жеке адамның кәдімгі үйіне сен ауданнан сұрайтын болсаң, ол кезде бесплатно ештеңе жоқ. А егер ауылдың игілігіне кәдімгі халыққа пайдаланатын дүние болса, ол кезде ақша төлемей алатын мүмкіндік болады деп өзім есептеймін, аламыз деп есептеймін. Міне азаматтар барамыз, бір ауыз кәдімгі қазақшылықпен сөйлесеміз, жігіттер міне көмектесіп беріңдер мына жерге. Бұл менің қалтама емес, сіздің қалтаңызға емес, мына Айбектің ауласына емес, кәдімгі ауылдың көшесіне ма, басқа бір нәрсеге бола ма, ондай мүмкіншілік ол кезде біз олардан сатып алмаймыз. Ол кезде былай аламыз. Ол бітті солай. Спонсорский именно сол ретінде ауылға. Спонсорский помощь істейсіңдер ғой, мысалы бетоннан просто несін айтты жаңағы бағдарламасын айтып кетті, бұлар қандай организациядан келген, эколог екен, анадан сатып алатын дүние екен, ол айтқан жоқ, сіздер анаға келіп кеттіңіздер ше. Сосын біздер ойлап отырмыз, аналардың сол компаниядан деп. Ол қазір жүріп жатыр ма дейсің? Былай бір тағы айтып берейін қысқаша. Ол компания өткенде, ол өзі айттым, ол 2-3 жыл бұрын, 5 жыл бұрын ол разработка деп дайындалып қойған нәрсе ғой. Я өткенде түсініп кездесіп, анада узкий круг, осы ауылдың жігіттерін шақырып, жаңағы Викторге оған да өзіміздің ұсыныс-пікірлерімізді қойдық. Енді олардың мақсатына жерді дайындап береді. Сосын келеді да мысалы, мен мысалы жеке компаниям бар, мен келдім сол жерді өңдеймін. Одан келеді да мына компания келеді ай жерде жұмыс істейді. Былай айтқан кезде не бұл? Былай енді бұл былай айтқан кезде шындығына көз ашу керек. Басшы жоғарыда бір адам. Және ағай сұрағым қойып ал. Оның себебін бұл кісілер айтып тұрғаны жаңағы экологтар олар. Олардың неге қатысы жоқ. Олар ауылға келетін ауылдың табиғатқа келетін зиянының пайдасын, зиянын азайту үшін түсіндіруге келіп тұр ол. Оларға қарағанда. Ал олар қазір айтайын сіздерге. Міне, мына жерде орын ары бетіне қарасақ,
қанша жыл түріктерге ремонттады, асфальттың неден қалыптан төгіп келеді постоянно. Асфальт, сымал алысқан асфальт төгілді, цемент төгілді, соны бақылау керек. Онда қаншама ана көше, жаңа айтып жатқандай көшенің жолдары бар, ауа райы бар, қаншама қоршаған ортаны. Енді қоршаған ортаны таза соны түсіндіріп бердіңіздер ғой. жоқ аға біз дейтін Қоршаған ортаға келетін зиянды айтып түсіндіріп бердіңіздер. сіз ғана алаң үшін жауап береміз, біз жеке экологтармыз ғой, біз государственный экологический Сендер соған келдіңдер организация ғой. емеспіз. Жоқ, соны айтып келдіңдер. Ауа қоршаған ортаға келетін нені зиянды азайту үшін, жаңағы сендер айтып жатқан мына келісіп тастарды мынандай аламыз, мынандай қоспа аламыз деп жаңа айтып жатқандай. Соны енді бізге қарағанда біздің ауылға, біздің табиғатқа мына біздің малдың өрісі болып жүріп жатқан. Біздің шауып жатқан шөбіміз, неміз, соған зияны аз болу керек қой. Мысалға. Иә. Соны түсіндіріп бердіңіздер ғой. Иә. Сосын деген жаңағы жұмыстың қалдық техникалық қалдықтардың бәрін оның өздерінің бір жерге пайдаланып, өздерінің апаратын жеріне апарып шығу керек. Оны көшеге тастау емес, я болмаса апарып көтерген жері кем деп ана тасбақа апарып төгіп тастау емес ол. жоқ айтып тұрмын ғой біз мына соны түсіндіріп бердіңдер ғой. жаңа не полигон қолданайын деп едік, бірақ соны түсіндіріп бердіңдер біз ғой. хромтауға будем возить его. Жоқ, соны айтып бердіңіздер. Иә. Сол сияқты сол айтып тұрмын, бұрынғыдай емес, айтып жатқандай бачан балон не балшығы бәрі оның бәрі қоршаған ортаға зиян келетін нәрсе. Қазір шемен құттап бастаған кезде біз жаңағы төсеп өзіміз жол технологический жолдарда. Жоқ, біздің енді бұл мынау 7 шақырым болсын, 5 шақырым бізде жер міне күн шығыстан соғады жер, мынаяқтан соғады. Ол қаншама зиян бәрі ауылға келіп келмейді емес. Қоршаған ортаға, табиғатқа қаншама зиян келіп жатыр, мысалы. Енді Дәулет аға нақты соны түсіндіріп бердіңіздер ғой мен. Мен өзім түсінгенімше сіздер соны түсіндіруге, соны қандай пайыз несі зияны азайтамыз ба, соған жәрдем береміз деп нақты соны түсіндіріп. Сөзін қорытындай Мен бір сұрақ қойып жүрмін, болды. сұрақ сұрақ. Сіздердің жүретін жаңа ауыр техникалар асфальтқа шығады ғой, ауыр салмақпен, иә? Оны кім есептейді, кім өлшейді, кім асфальтқа жібереді, бір оське 8 тоннадан аспау керек. А сіздердің ана ауыр техникалар толтырып алады. Жоқ, енді бәрі в рамках законодательства. Есть правила, мы придерживаемся этих правил. Жоқ, оларға жауап бересіз ба техникалар? Если мы превысили, то транспортный контроль бірдеме жүреді ғой енді жолда, они же должны контролировать, не мы. Мы грузим, енді по грузоподъемности 20 тонн болса, 20 тонн, например, 3 ковша мы грузим по 8 кубов дегенде. Енді оны жоқ, қалай шешпейсің? Олар былай болып тұрған емес. Біз енді осылай стабалым. Карьерден алады да, карьерден әкетті ана драйверге салады да, бетонға. Олар көріп жатқан шығар іздер. Бір сарғын ба бірдемен толтырып алады да кетеді ғой. Хромтауға қарай или неге қарай болып кетеді, асфальтты бүлдіріп жатыр ғой. Соңғы сұрақ тұрған. Иә, ол дұрыс қой. Оны енді бұл жерде мен ойлаймын, Айдос, бұл жерде бұлар жауап бере алмайды. Себебі дейтін бұл біздің магистралмен жүрмей жатқан машина жоқ. Енді бұл жерде біздің де облыстың да, облыстық бар шығар енді, ауданның ешқандай несі жоқ. Ол жаңағы транспортниктері бар, қарайды ғой. Иә, ол мысалға қазір мынау ақбалшық дейміз ғой, Қарнаудағы карьерден келіп тасады ғой мысалы. Ол мен өткенде не істесем, ол действительно кезінде алған карьер ақбалшықтан, кирпичный мысалға. Ол арада мысалы 40-50 тонна тасып жатыр. Оны біз оның бәрін бұлар болсын, біздер болсын ешқандай оны контроль жасамаймыз. Сол мына өздері мына территориядан кеше сызды ғой, мысалы қанша гектар ана жерде. Соның ішінаралық жұмыстарын істейді. Сосын енді мынау кеше тағы айтайын, Южпром лиман тартып жатыр. Кешегі сіздерге айттым ғой, мен кешегі әйбеттен соң келдім мына сіздің абай жаңағы бір жігіттер пикаппен. Сол шығып, мен бүлдірген жолдың бәрін көрсеттім. Ендігі айттым, енді мына жерде ешнәрсе болды. Ананың бәрін грейдермен ертең бәрін дұрыстап береміз деді. Мен айттым, біздің территориядан неге Қарабазға шейін біз керек солай ма? Иә. Енді оның сосын анау өздерінің жаңағы Пафрайға кететін жолға өзіміз жол саламыз деп шешіп кетті. Сосын мен айттым, мына енді ертеңгі мына Маңзайдың бар, Дәулет айтқандай Семнақосын бар, сол жердің бәрін кеше қарасам, уже 4-5 жол уже қысқартып тасталған, иә. Сосын өтетін жерлердің бәрін өзіміз істеп тастаған. Соның бәрін дұрыстаймыз деп кеше сөз беріп кетті. Бүгін қайтадан мен бұйырса бақылауға аламын жүремін. Қашан қараймын. Сосын Дәулет аға, жаңағыдай сіз айтқандай ол жан-жаққа төгетінде ол қазір шын керек ол қазір алдында да айттым ғой, қазір қоғам басқа, адам басқа, заң басқа, заман басқа деген сияқты мәселе ол бұрынғы кезде болды. Мынау ауылдың қасынан да қазып Бесқозы мысалы төседі, мына жерде өздеріңіз білесіз ғой, өзіміз баламыз мысалы. Қазір ондай заң шеңберінде жоқ қой, қазір ол неофициально алынса жауапқа тартады. Мен берсем әкімшілік мен тата жауапқа мысалы. Сол сияқты
көрінген жерге тіке мусор төгуге болмайды. Мусор демекші, міне мына ауылдың халқы отыр ғой. Ең бірінші біз шыны керек өзіміздің айналаны дұрысталайық. Сол әңгіме тоқиды, сол қалған экология сөзін көре жатармыз. Ең бірінші ауылда мынау абатта малымызды дұрысталайық, сол экология сөзін ары айта жатырмыз. Ғалапқа тексеріспен мені бітады, менің мамын сөйлемейді. Шындық әңгіме солай, шындыққа көз ашу керек. Ол мына жерде по существу кәдімгі реально сұрақпен нақты ұсыныстарымызды айту керек. Ол да жаңағыдай келіп алып, мынау дауламай қалады, ешқандай мәселе жоқ бұл жерде. Ол салынды, ол салынады, істеледі, себебі ол мемлекеттік меншік былай айтқанда жер. Ол біздің ауылдың тұрғынының жерін территориясы болғанмен, ол жерді міне айтып тұрмын, заңдастырып уже мындай аппақ жер қылып, мемлекеттік жер қылып рәсімдеп жатыр. Ол бұраға ешқандай біздің қазір полномочиямыз жоқ. Тек қана біз ауылдың халықтың территориясы болғандай халық ретінде жаңағыдай көмек не сұрайтындай сол халыққа осы жерге ауылға жеріне осы жерде жаңағы бетон шегіме жаңағыдай көмегі болатын болса, бұйырса оны келісеміз ғой. қолымызда барын көмсеміз ғой енді. Тағы да айта кетейін, ауылдастар, бұл жерде ертеңгі күнде бұл кісілер жұмыстанса, ауылдың іргесінен жаңа Айбек ағай ауылдың іргесінен жаңа сен айтқандай көлсі, ауылға керек нәрсе шығып жатса, ол жерде жергілікті әкімшілік бар, айттым тағы ауылдың азаматтары бар, кәдімгідей бір жаңағыдай енді аяқтың ценасын мыналармен бір келтіріп алатындай қылып алатын шығармыз енді ол былай қарасақ. Шебін болсын мысалы ауылға. Егер де ауылдың игілігіне келетін нәрсе болса, оны кәдімгі имидж ретінде аламыз, ешқандай мәселе жоқ. Егер үйдің жигілі, мысалы туалетіне дейік, мысалы септик бірнәрсе, бір бетон сондай нәрсе өндіретін жағдай болып жатса, неге оны бір келтіріп осы жергілікті халыққа бермеске мысалы? Бола ма? Болмайды. Сатып алу. Қалған ценасы емес. Осы арадан бір жергілікті өзі расходтарын есептеп, мысалы определенный мысалы бар, ол жерде бухгалтерия бар, сметчиктерім бар, мысалы есептеп халықтан ондай нәрсе болады деп өзім есептеймін. Жаңағы қалада ол логистикалау сіз өзіңіз барып апарсаңыз алып келсеңіз дешевле будет. А если сізге алып келсе, онда дороже. Шебін деген сияқты мәселе мысалы. Мысалы через әкім арқылы нақты жеке өзіме пайдаланамын деген қағазды алып алып та баруға болады. Осылай. Жоқ, оны айтып тұр ғой, бізде қазір енді основная задача жолдар салу. Жолдар салып кезде енді техперлер бірдеңе болды. Дополнительный шығып жатса сізге сұраныс болса өздеріңіз уақыт қоясыздар 3-4 күннен кейін деген сияқты, бір аптадан кейін деген сияқты. Мен өзім жеке ойым, енді әйтеуір Алла өмір берсе, осы әкім болып отыратын болсам, тап осы ауылдың халқы үшін қолдан келгенше азаматтар олар, басын азаматшалар олар сөйлесіп аламыз деген өзім ойдамын, үміттемін, сенімдемін. Тап осы ауыл үшін. Көшегінен барып сатып алуға болмайды да. Сатып алуға болады. Аласыз. Жайдан апа енді лично сізге пропуск етіп беріп, баста сөйлесем, енді мына сізге пропуск етіп беріп, барып аласыз. Бата беріп жібересіз. Қорқынмас, енді сондай жаймен тайып кетеді. Қай экологиялық компания? осы Астанада дұрыс сұрайды мен эколог. Осы жақта эколог. Мен айтпаймын, жеке эколог. Мусор не болды? Жұмысқа қашаннан басталасыздар, ауылдан адам бастамайды. Аға, аламыз. Сізде мына держатурда дейтін бар ғой іште. Тауда, осы жерде. Сіз өткенде осы ауылға мен хабарлама бердім. Кім жеке әлі хабарласып бір жұмысқа кіремін. Қай жерге барып офистерің Ақтөбеде ме? Жоқ, әкімшілік арқылы держатурдаға тұрсаңыз болады, либо храмда Ауылдың чатына хабарлама жібердік қой. Әкімдікке хабарласып, бір аудан әкіміне бармай-ақ қойыңыз. Осы жерде әкім отырып, келіңіз сөйлесін сұраңыз. Бізде официальный трудоустройство, пенсионка бәрі. Сосын өткен еді аудан әкімдері бұндай әңгіме айтпас. Міне осы жерде отырып қой, аудан әкімі келіп қазір бұларға шығып, ана бүгінде мына саған кім жазсыз, кімді жұмысқа да бермейді. Өткен еді алдымен аудан әкіміне барамын дейтін әңгіме бұл жерде мәселе емес. Ішке келіңіз, мен әдейі осы халықтың бүкіл чатына салдым. Мен өздеріңіз барсыз ерде өткенде мен осы жерде айттым. Водитель бола ма, ауылдың жігіттеріне қандай жұмыс ыңғайлы. Міне еден жуғышқа сіздің әйеліңіз барды, дұрыс па? Барды, істемеймін дейді. Енді қазір не жұмыс істейді? Қоғамдық жұмыста жұмыс істейді. Ол жұмысқа кірмейді. Себебі олай емес, дәл солай. Қаттатам дегенде алдына қаттатпайсыздар ғой, машина жоқ. Ендігі мәселе ол сіздің жолдасыңызды қазір тісім ауырып кеткен ішке апарып келіп, оның астына жеке водитель беріп қоятын бұларда мүмкіншілік жоқ. Өзінің определенный уақыты бар, мысалы таңертең алып кетеді, түскі уақытқа шейін жұмысын бітіреді, объектке әкеліп тастайды. Сосын қай уақытта объекттен кейін алып келетін ол сөйтіп келісті. Ендіге келіп алғаннан кейін ол келеді да, мен балам сабақтан келетін еді,
мен апарып тастаңдар деп уже ол адам ой болмайды да. Олай ғой. Ол жұмыс мекеме әр тәртіп болу керек. Біз солай келіскен баста. Сіз оны келіп ал мен аудан әкіміне барамын деп миымда ешкім қорқып қойсын. Маған облыс әкіміне барсын сізге айтайын. Иә, сосын тағы да айтайын сізге. Жұмысқа келетін болсаңыз, міне ішке келіңіз, өткенде тізім берді, сол бойынша келіңіз да қараңыз. Істей алған жұмысыңызды бар істеңіз. Ешқандай мәселе жоқ. Уақытына әлде 5 күн тұққан. Оны келіңіз айтамын. Ол жерде сосын бұлар түрлі мекеме, ол жерде щебеночный бар, бетон завод бар, сосын жаңағы жолдың мына мекемесі бар, городок ол енді общий. Соны сен қарайсыз, водитель болсаңыз 15 күн болар, дровельщик болсаңыз 10 күн болар деген сияқты мәселе. Сондықтан ішке нақты келіңіз. Тағы айтайын, жұмысқа келетін болсаңыз, ішке келіңізші деймін. Сосын бұлар жұмысқа алмайды қазір. Бұлар жұмысқа алмайды қазір. Ішке келіңіз. Нақты келетін болса, мен сонда көзінше звондаймын бүкіл басшыларына. Сосын айтамын, иә. Жарда халықтың өзіндік уақытында уақыт болды бәрі. Сыртта да қазір жігіттер өзіне жауап. Неге қарайсыңдар сіздер? Дұрыс, ол өте дұрыс. Кешегімізде міне дәл сол жерде производственный сұрағым болды міне мына жақта мынау неде шебершілер кеше. Погрузчикта жас жігіт қалып қалған. Солай болды. Сондай сияқты енді бұл жерде де жаңағыдай ауылдан барып 2 күн бірден Москвадан тоже алмайды, қарайды бұл жерде. Шыны керек, әңгіме ашық екен бұл жерде. Ал ауыл екен деп, жаңа енді ауыл болған екен, сіздер әуелі құлақтарыңызға алтынсызға, ол мен жалпы халық жиналғасын айтып отырмын. Бұл жерде көптеген азаматтар бар, ішімдікке жақын азаматтар олар, ондай производство жұмыста шахтаға деген алмайсың шыны керек. Бұл да шахтың болмағанымен ауыр техникалар жүріп жатыр, дровилка бар деген сияқты мәселе сонда қарайды. Мекемесіне көтеріп көз, аяқ, қол, құлақ деген сияқты. Кеше ғана міне погрузчикасында жас бала қалып қойып, ауыр неде жатыр. Ремонттауды сіздердің өздеріңіздің адамдарды ішіп алып ол емес. Оны іште басшыларын айыпты. 5 километр ғой пешком едайсыз. Сатайраққа ішке келіңіз, иә? Көліктерде магазинге келеді, неге келеді, ауылдың ішінде. Айдын апа, айтатын жері бар, айтпайтын жері бар, бұл жерде дейтін. Енді айқайлама жұрттың көзінше біз. Жұрт емес бұл халық. Асымыз үлкен ғой сенен. Мен сенемеспін сізге. Айқайлап отырсың қайта-қайта. Мен сосын сізге сенемеспін. Сіздер суғарын сақтаңыз, бұл жерде. Мен айқайлама халықтың тыңдағым келеді, айтқым келеді, көшеміз жол. Мен болысып жатырмын ауылға. Болысып айтқан жоқпын. Айтыңыз, мен айтып, бірақ кәдімгідей реально Өйде айтылсын, неге айқайлайсыз? Адам жүрген. Әлі үстіне айқайлау керек па? Мана үнемей отырайын, айқайлап. Мен енді сізден ауылға болысып жатырмын. Қазір қалып келсеңіз болды. Ашылмасын. Тыңдауды қосқылай келе, қоғамдық өтті деп қол көтерсеңіздер, өтті, иә, қол көтерсеңіздер. Ағайын болса. Регистрация өтпеген адамдар келіп қол қойып келсе, кім қол қойған жоқ, сол келіп қол қойып келсе, қол қоймаған адамдар ошаға қатысты деп қол қойып кетіңізші. Регистрация